Мама, тек жыламаңызшы, қазір сізді дереу жеткіземіз. Уайымдамаңызшы. Тез, тез. Тез, тез мамамды босандырып алыңызшы. Сізден өтініп сұраймын, қазір, қазір. Той, мамам ештеңе болмайтын шығар енді. Мен мына заттарды іліп келейін, сіңілім, сен отыра тұр. Мына ішінде Аурай ханымдардың киімдері, осыларды алып тастайын. Бәрібір де бұлар менің анамдікі емес қой. Алып тастауға болады деген айқайлай қояйын. Ту, анам ештеңе болмайды, иә. Бірақ не қылайын? Қатты отырмын. Мамам бірінші рет емес қой. Жарайды енді. Ол еще босанып көрмеді ғой. Жақсы. Қанеки, қанеки. Алғашқы балаңыз мінеки. Мінекей, мінекей, мінекей. Мінекей. Міне тағы екі қыз. Мәссаған. Деген көп. Алақай, алақай. Жақсы болды ғой. Дұрыс айтасыз. Рахмет сізге көп-көп. Сіз жатуыңыз керек, ханым. Мына шетке жатыңыз. Демалып алыңыз. Мына көзілдіріктен шаршаған шығарсыз, может быть. Давай мыналарды алып тастайын. Жерге қарай кішкене. Ай, болмайды екен. Мынаны гүліңізді ғана қойып, мынаны қойып қояйық. Алып пердені жауып, тоқты өшіріп, тоқты өшірмей қойсаңыз, мінекей, ұйықтап алыңыз. Балақайлар, сендерді ар жаққа апарайын. Мінекей, сендердің орындарың. Қазір мен сендердің әпкелерің уайымдап отқан шығар, соларға барып қайтайын. Қыздар, уайымдамаңдар. Мамаларың жақсы босанды. Ешқандай ауырлық күш түскен жоқ, сол үшін қуана беріңдер. Алақай, жақсы болды ғой. Бөпені қашан көре аламыз? Иә, қашан көре аламыз? 2 сағаттан кейін, мамаларыңыз тұрған кезде. Мамаларыңызды 2 сағаттан кейін шығарамыз, өйткені жақсы босанды. Көп-көп рахмет аға сізге. Жақсы, сау болыңдар балалар. Алақай, жақсы болды ғой, ура.